Талпынған құс аспанды желдің үнінен таниды. Жолыңда сәуле бәсің деді деп кері ұшпа. Қанат денеде емес, ниетте өседі, соны ұмытпа. Ағын сенің алдыңнан, қара болып көрінсе түнде, таң атқанда ағын мұз арнасын өзгертеді. Күз өзін қыз деп ойлаған күні көктем кешігеді. Бірақ көктем келмей қалған емес. Ал тасқа қара, ол үнсіз тұрады, бірақ тауды көтеріп тұрады. Ал өзенге қара, ең терең жері ең тыныш ағады. Шу көбіне таязда болады. Аспан ешқашан құлаған емес. Тек төмен түскен бұлтқа қарап аспанды өлшеме. Сынған бұтақ ағаштың өлімі емес. Тамырдың сабырын сынайтын мезгіл. Мүмкін саған енді көк емес, көкжиек бұйырған шығар. Сол күні сен үнсіз ғана күлесің де айтасың, мен ұшпаппын деп ойлаппын. Ал мен жай ғана желдің тілін үйреніп жүрген екенмін. Құсқа аспан мәңге берілмейді, бірақ бағыт әрқашан беріледі. Уақыт үнсіз емші, ол ешкімнің жарасын бір күнде жаппайды. Бірақ ешбір жараны сол күйі қалдырмайды. Жүрегіңді қара тас қылма, қара таста ғасыр өткенде өзенге жол береді. Құсым есіңде болсын, құстың күші қанатында емес. Құлағаннан кейін де аспанға қарауында сен аспанды жоғалттым деп ойладың. Бірақ аспан ешқашан ешкімнің меншігі болмаған. Ол тек күткендерге ашылады. Құс ұшуды тоқтатқан күні құламайды. Өзін торға сендірген күні бұлайды. Тау биік болғандықтан